Шығыс Қазақстандағы Тарбағатай ауданында 5000 тұрғыны бар Тұғыл ауылы шағын амбулаторияға қарап отыр. Ауырып еміздегендер алыстағы аудан орталығы мен қалаға сабылуға мәжбүр. Дәрігердің жоқтығынан түрлі қайғылы жағдайларда жиілет дейді тұрғындар. Сондықтан жеделдетіп, елді мекендегі бұрынғы емхананы қайта іске қосуды талап етуде. Аудан орталығынан ең шалғай жатқан елді мекен Тұғылдың бұрын 10000 тұрғыны болған. Бүгінде сол халықтың жартысы ғана қалған. Тұғылдықтардың тұрақтамауына ауыл емханасының қысқарып, амбулатория болып қалуы да себеп. Үш дәрігер ғана бар медициналық мекеме, жеңіл-желпі ем жасағаны болмаса, жұрт негізінен алыс ауданға баруға мәжбүр. Сал ауырына шалдыққан балам болғандықтан, баламның алып отырған 45000 мүгедектігіне 20000 теңгені ғана айына 10 күн жол ақысына ғана төлеймін ем алу үшін. Қанша жас аналар бар? Жас босанған келіншектер мен есік алдында қорғанға босанып қалды. Қанша өлім жағдай болды. Ауыл тұрғындарының талабы амбулаторияны қайта емхана жасап, екі қабатты ғимаратты толықтай іске қосу. Дәрігерлердің жоқтығынан мұнда кабинеттердің денінде қарағылы білулі. Ем жасауға қажетті құрылғылар да бар, бірақ қолданылмай босқа тұр. Бұрын ауыл емханасы толыққанды жұмыс істеп тұрғанда бір мезетте 20-ға жуық науқас мұнда жатып емделетін. Қазір ғимараттың тең жартысы қаңырап, бөлмелер осылай бос тұр. Мынаған судың үстіп қолымызды жуамыз да. Өстіп міне, ничего не подведено, осы жерге өстіп тәуіріміз. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары болса, 5000 халыққа амбулаторияның қызмет етуі талапқа сай деп санайды. Министрліктің мына стандартқа сәйкес бізде 1500-ден 10000-ға дейін ол амбулатория жұмыс істеу керек. Ол аурухана тәулік бойы істейтін аурухана, ол жерде әзірше жоспар жоқ ашылды. Ал індет пайда болғалы халыққа қаралу тіптен қиындаған. Басқасын айтпағанда тек қарапайым қан талдаулары мен рентгенге түсу үшін де көрші ауылға немесе 150 шақырымдағы аудан орталығына сабылуға мәжбүр. Бұлай жалғаса берсе, шекара шебіндегі елді мекен халқының көші тоқтамайтын сыңайлы. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.